Жұмат Шанин атындағы Шымкент қалалық академиялық қазақ драма театры 87-ші театр маусымын ашылуына орай көрерменге жаңа туындысында. Режиссер Аманат толғауына қазақтың бүкіл тарихын сыйдырыпты. Томирис патшайымнан бастап Әл-Фарабидің заманын қамтыған. Қойылымда Ұлы Абайдың өлеңдері де шырқалды. Көзі қарақты көрермен сахналық қойылымды зор ықласпен тамашалап жақсы әсер алды. Өте жақсы, әрбір акторлардың өз фактурасы дәл келіп тұр бәрі. Сөздерде өте тамаша бүгін жетіп жатыр, өзім көріп риза болып отырмын. Және музыкалық әрбір әндердің де өз орынды пайдаланған. Өте сезонның ашылуына, бұрын тарих керек қой, бізге кейінгі жастар білу керек. Сол үшін өте кейінгі жастарға сабақ деп ойлаймын, үлгі деп ойлаймын кейінгі жастарға. Әл-Фарабиден бастап, Шәмші ағамыздың несінен бастап, мені бейіл осы сол іс-шаралар осы өтемізде өте алмай қалды ғой, мынау қазіргі жағдайға байланысты. Ол бір енді қысқаша ғана әдемі толғау болып отыр. Рахмет айтамыз бүгін. Бабалардың күрес жолын бүгінгі жарқын күнмен ұштастыратын этнокомпозициялық толғауда Томирис патшайымының өмірінен де сыр шертілді. Басты рөлді сомдаушы атақты патшайымның өмірінен үзінді көрсетіп, көңілге әсер қалдырды. Мен бұл қойылымда Томиристің ролін сомдаймын. Бұл қойылым этнокомпозиция, толғау, аманат деп аталады. Сақ дәуірінен қазіргі осы біздің заманымызға дейінгі аралықтағы барлық дәуірлер қамтылған. Оны әнмен, бимен және кейіпкерлермен жеткізілген. Айта өтейік, Аманат театрлық қойылымының толғауын 8-9 қазан күндері сағат 18:30-да тамашалауыңызға болады. Тек бетперде тағып санитарлық нормаларды сақтауды ұмытпасаңыз болғаны. Нұрлан Паизов, Нұрланбек Саидов, Сайтасан Ханов, Нарньюс.